Шымкентте кезекті автокөлік өртенді. Келеңсіз жағдай таңғы сағат 9-дан асқанда Қонаев даңғылының бас жағында орын алған. Рысқұл даңғылының қиылысына жақын жерде Мазда автокөлігі өртке оранады. Бұл туралы суыт хабар өрт сөндірушілердің кезекшісіне таңғы сағат 9-дан 11 минут өткенде түскен. Оқиға орнына нөмір 1-ші өрт сөндіру бөлімінен шұғыл топ аттанады. Құтқарушылар көрсетілген мекенжайға келе сала өртеніп жатқан Мазда көлігін сөндіре бастады. Өртке келіп жеткенімізде Мазда автокөлігінің мотор отсегінде от қатты түтіндеп және астыңғы бөлігіне түтін ашық от жалыны болып жатқанын көрдік. Тез арада жеке құрам өзінің функционалдық міндеттеріне сай жауынгерлік іс-қимылдар істеп өрттің бетін қайтарды. 3 минуттан кейін өрт толығымен сөндірілді. Абырой болғанда көмек дер кезінде жеткен, адамдар зардап шеккен жоқ. Өрт сөндірушілер қызыл жалынның көліктің салонына өтіп кетуіне жол бермей жанып жатқан моторды өшіріп үлгерді. Көлік иесінің айтуынша Мазданың мотор жағында қысқа тұйықталған болуы мүмкін дейді. Автокөліктің иесі айту бойынша өрттің жану себебі қуаттандырудың қысқа тұйықталуынан болуының себебі дейді. Қазір өрт сөндіру қызметін анықтаушылары өрттің неден шыққанын және материалдық шығынның көлемін анықтау үстінде. Автокөліктерге қатысты кезекті келеңсіз жағдай түн ішінде орын алды. Қазыбек көшесінің бойында екі автокөлік ВАЗ және Нива көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Нива көлігі Қазыбек көшесінің бойымен Ғанилаев көшесі жақтан шығып, Рысқұл даңғылына қарай бет алған. Сол кезде жолдың шетіндегі гүлдер сататын жерден үлкен жолға шығып, ВАЗ көлігі түседі. Осы кезде тіке келген Нива ВАЗбен соғысып қалған. Бұл әмбебап көлік жүргізушісінің айтуынша, ол үлкен көшеге түскенде Нива алыстан келе жатқан еді, ол қатты келді деп отыр. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалды шығын келді. Әсіресе ВАЗ көлігі қатты қираған. Оқиға орнына келген полиция қызметкерлері бүлінген көліктерді эвакуаторға тиеп, ақылы айып тұрағына алып кете бастады. Қазір қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Шымкентте полиция қызметкерлері жүк көлігін тоқтатпақ болды. Бұл видео Instagram әлеуметтік желісінде жарияланған. Пікір жазғандардың айтуынша, оқиға коммунизм бөлімшесіндегі Ахун Бабаев көшесінде болды. Жол патрульдік полициясының қызметкері ауыр жүк көлігін тоқтатпақ болады, бірақ жүргізуші алға жүріп кеткен. Мұны байқаған полиция қызметкері дереу кабинаның алдына шығып алады. Қазір бұл видео әлеуметтік желі қолданушыларының арасында қызу талқыланып жатыр. Бәйдібек ауданының құтқарушыларына көмек келді. Төтенше жағдай мамандары аудан басшыларына 2016 жылдың басында сұраныс жолдаған болатын. Соған сәйкес қаржы бөлініп, өтініш оң шешімін тапты. Құтқарушыларға 2 миллион теңгеге 4 мотопомпа, 4 электр қозғалтқыш, 10 аспалы өрт сөндіргіш, 5 ауа өрт сөндіргіші, 25 резинке етік, 1 темір кесетін қайша алынып, аудандық нөмірі 10-ші өрт сөндіру бөліміне берілді. Құтқарушылар өз кезегінде өтініштерін орындаған аудан басшыларына алғыс айтады.